Ал ардақты ағайын, мына беташардың қызықты өтуі сіздермен бізге байланысты. Осы жерде бір 100 адамның төбесін көріп отырмын. Сол кісілердің қошеметі, шапалағы жетіп жатыр бізге. Ақын ұлдарыңызға бір қошеметтеп қойыңыздар. Беташардың сәнін келтірейік, ардақты ағайын. О, ағайын! Мына ағайын деген кезде өу деп қойыңыздар, өзі екі ақ әріптен тұрады. О, ағайын! Оу, ағайын, тұлпар аттай тебінгенім, мен жаман қылықтарға берілмедім. Таңдайдан шығып жатқан тәтті өлеңнің қалаймын жүрегіңе себілгенін. Әлібектің бір басы екеу болды, Жағалбайлылар, құтты болсын келіндерің. Тілеулі жанның бірі мен едім ғой, қуаныш қой, ағайын, сенің менің. Ақ көңіл берекелді елді көрдім, бәріңнің ұзақ болсын өмірлерің ай. Ау, мен едім думан тойды аралайтын, қуаныш болған жерді жағалайтын. Ақын елдің ұрпағы біз боламыз, батырлардың шекпені паналайтын. Сұрағанға сырыңмын шыршық байып, кез келген белдесуге жарамайтын. Ішімде тұнып тұрған жырларым көп, сырт көзге көрінгенмен баладайтын. Сүйкімді бір келбетім тағы да бар, көрген қыздың жүрегін жаралайтын. Бүгінгі беташарға қош келдіңдер, ақынның өнер сөзін бағалайтын. Осындағы жиылған жұртшылыққа сәлем бердім, ассалаумағалейкум ай. Оу, бір сәлем бізді сүйген тыңдарманға, бір сәлем шапалақ ұрғандарға. Тағы да бір ерекше сәлем бердім шапалақ ұрсам ба деп тұрғандарға. Негізінде шапалақ ұру керек, дүбірлетіп бүгін той қылғандарға. Тойда қызар топпенен, қазан қызар отпенен, аталарым аман ба, аузынан бата кетпеген, апаларым аман ба, пенсиямды алам деп күн санаған еппенен, ағаларым аман ба, арзан шылым шекпеген, жеңгелерім аман ба, тойға барсаң ішпе деп ағамның миын жеп келген. Оу, Байдарбек тай көкеміз, Сәуле дейін анамыз, той қылуда көппенен, әнге қосып көлдірді, қосақ қуың тербелді, ақ отауға беттеген. Дәл осындай қуаныш болмасын бізден тым алыс, әр қазақтың үйінде бола берсін деп келем ай. Оу, қалса егер бұл бет ашар нәсіп болсын, көңілім кемерінен тасып кетсін. Ағайын, Әлібектей ұлдарыңыз табысын қалтасына басып кетсін. Егер де бұл балдарың топқа түссе, менмен деген адамнан асып кетсін. Байдарбек көкемнің бұлы өсе берсін, бетпе бет келгендер ай жасып кетсін. Жас келінге шапалақ ұрыңыздар, көңілі жүрсін дәйім ашық бопшын. Шапалақ ұрып жатқан ағайынның көңілі шадырадай тасып кетсін. Шапалақ ұрмай жатқан адамдардың қыздары бүгін кешке қашып кетсін ай. Оу, барлығын жақсылыққа жарсын дейміз, қошеметтен қолдарың талсын дейміз. Тағы да бір қошемет қылып жібер, шапалағың бұл жерді жарсын дейміз. Шапалақ ұрып жатқан жеңгелерім ай сайын төркініне барсын дейміз. Шапалақ ұрмай жатқан жеңгелерім ағалардан шапалақ алсын дейміз. Шапалақ ұрмай жатқан апалардың шалдары бір-бір тоқал алсын дейміз ай. Оу, жиналған ел беташар жиынына, бұл Сырымның сөзіне ұйыды ма? Оу, келінжан, сенде шіркін не арман бар, жолықтың жігіттердің ұяңына. Оу, ағайын, Әлібекке бір шапалақ соқ, үлкен жүкті көтерген иығына. Оу, Әлібек, сен де жұбыңды енді бағалай біл, Алланың берілді ғой сыйымына. Жарыңды алақанда аялай біл, әрі қарай өзі шығар, ей, иығыңа, ей, иығыңа. Оу, келінжан, белгілі ғой күймейтінің, Әлібектен басқа ешкімді сүймейтінің. Сізге де айтып кетер бір тілегім, жан болшы жаман жарды сүймейтұғын. Бұл елге қасқыр келін болып жүрме, келесі бір әулетті билейтұғын. Бұл елге қатал келін болып жүрме, ұлының да бетінен сүймейтұғын. Ең кемі өз енеңдей ағана бол, ерінің басын төрге сүйрейтұғын ай. Оу, келінжан, ашық болсын қабағыңыз, жарқырап жүре берсін жанарыңыз. Кең болсаң кем болмайсың деген қазақ, тағамға тола берсін табағыңыз. Жан жарың Әлібекті сыйлай білсең, бұзылмас сонда сіздің қамалыңыз, таусылмас сонда сіздің амалыңыз. Райхан әжемнің бұл келіні тамаша деп қуанып қайта берсін қонағыңыз ай. Оу, айналайын ағайын, айналайын ағайын, қабаты қалың қара жер талайларды жалмаған қызыл түлкі секілді, бірақ тұтам дүние талайларды алдаған. Көкірек қағып жүргенмен пендеміз ғой бәріміз, өмірде екі болмаған. Айтыңдаршы, ағайын, жұлдыздай болып жанармыз, тал бесіктен шыққан соң жер бесікке барармыз. Айналайын келінжан, осы менің сөзімнен осыны ұғып қалғайсың. Әруақтарға жұмада дұғаңызды бағыштап, өмірде бақытты болғайсың. Жандарбек атаң өтті ғой, Шерхандай нағашы атаң бар еді, өмірлік болып кетті ғой. Қолына кеткен туалып, ақылға кеткен суарып, келінжан, сәлем салыңыз, ұрпақтары қалсын қуанып ай. Оу, ағайын, мына ызасын кетірмесең, ит те үрмейді екен. Қазір бір шабыттанып айтайық, бүгін жағалбайлардың тойы, ардақты ағайын. Мына Кіші жүздің халқы өзі қаны қызу халық қой өзі. Осындайда бір арқаны қоздырып, делебені қоздырып, бір шабыттандырып, өу деп қойыңыздар тағы бір қайтара. Оу, жағалбайлылар! Ау, айналайын ағайын, бет ашарымды бастайын, бет ашарымды бастайын, аталарымды атайын. Атаның сөзі киелі, әженің сөзі жүйелі, тыңдай да білсең соларды, жанға да жылы тиеді. Ата әжелерім жүр адаспай, Аллаға басын иеді. Айналайын келінжан, үлкен әжеңнен бастайын, осы әулеттің төресі, осы әулеттің егесі Райхан әжемді атайын, Райхан әжемді атайын. Айналайын әжетай, аманда болсын басыңыз, 100-ден ассын жасыңыз. Осындай тойды көре бер, желмаядай желе бер. Айналайын келінжан, сөзіме менің ере бер. Райхандайын үлкен әжеңе қос сәлеміңді бере бер ай. Райхан. Райхан әжеме бір қошеметтеп қойыңыздар, ардақты ағайын. Әжеміз жасай берсін, ауырмасын, немере шөберенің қызына тоймай жүре берсін. Мына жаңа түскен жас келінге осы әжемнің жолын берсін, ардақты ағайын. Осы әжем құсап 10-15 бала тауып келген келіндеріңіз Шағалбайлардың ұрпағын көбейте берсін, мінекей. Бір қошеметтеп қояйын. Одан да әрмен жырлайын, апаларымда тағы бар, маңдайларында бағы бар. Дәнештейін апамыз ортадан енді табылар. Феруза мен Гүлзипа апаларым да бар еді. Жансейіт пен Жаңа Жаңагүл ата апалар, келіңдер. Есқара атам тағы бар, Есқара атам тағы бар, маңдайында бағы бар. Зәбирадай апалар ортадан енді табылар. Одан кейін Мұраттай ата апалар келе бер, осындай тойды көре бер. Айналайын келінжан, сөзіме менің ере бер. Аталған ата апаларыңа қос сәлеміңді бере бер, ай ей, ей. Қазыналы қарттарымызға, ақ жаулықты әже апаларымызға бір қошеметтеп қояйық, ардақты ағайын. Осы аталарымыз ғой елдің тірегі, елдің жүрегі. Әжелеріміз ауырмасын, немере шөберенің қызына тоймай жүре берсін, ағайын. Бір қошеметтеп қойыңыздар, қанекей. Ал мына кіші жүздің тойына келгенде батыстың мақамымен жырлайын, ардақты ағайын. Бір қошеметтеп қойыңыздар. Айдай жиылған топтың құрамын, ақыннан өнер сұрадың. Қалағандарың сөз болса, осындай тойда кез болса, қандырайын көптің құмарын. Шын шабытым келгенде ағыным тасты аударған, мен бірде қайнар бұлағың. Бастырмаш қамшы сауырға әкелген келін ауылға, қошеметтеп қойыңдар, ей, Әлібектай бауырға. Ей, айдай басына бақыт орнайдың, кезім келді, толғайдың. Мен бірде шабар тұлпарың, ей, шапқан сайын қалмайдың. Жөніміз бар ендеше, ей, нағашы дейтін қауымға арнайы сөзді арнайтын. Таңдайымда тақылдап бұлбұлдай едік сайрайтын, нағашыларға сәлем берей, жиеннің бәрін қолдайтын. Ей, оу, нағашыларды атайын, нардың жүгін көтерген. Әлібек жиен үйленді деп бір бір жылқыдан әкелген. Көкемнің нағашыларынан бастайын, түп нағашылардан бастайын. Ахметтей атам бастаған, Ахмет атам бастаған осындай тойды тойласын, тигізген елге пайдасын. Ұлжандайын апам бар, жастарға берер батаң бар. Одан кейін Ілеспектей түп нағашылар, келіңдер, осындай тойды көріңдер. Айналайын келінжан, сөзіме менің еріңдер. Түп нағашылардың құрметіне қос сәлеміңді беріңдер, ай ей. Түп нағашыларды бастап келіп отқан Ахмет атамызға бір қошеметтеп қойыңыздар, ардақты ағайын. Одан да әрмен жырлайын, айналайын келінжан, өз нағашыларыңды атайын. Райхандай әжем бастаған түп нағашылар қыстырып жатыр, бір қошеметтеп қойыңыздар, ағайын. Өнерді бағалап жатқан Ахмет көкемізге мың алғыс. Ой, өз нағашыларын атайын. Райхандай әжем бастаған, өзі сондай жақсы адам. Бейсенгүлдей әпкелер, Құдай басыңа бақ берер. Үсен менен Оңғарым нағашылары, қашанда орындалсын жай арманың, бір Құдай болсын қорғаның. Жібек пенен Жабайым, осындай нағашыларға қол соғыңдар, ағайын. Одан кейін Нұрқалия, Нұрсұлу мен Гүлбарым, осындай нағашыларды жырыма қосып жырладым. Ақ жол менен артық бар, Айткүл менен Ұлпаным, көбейе берсін ұрпағың, Нұрсұлтан мен Перизат, Хадиша мен Мұстафа, одан кейін Мерейім. Ой, нағашылар, келіңдер, осындай тойды көріңдер, айналайын келінжан, сөзіме менің еріңдер. Осындағы барша нағашыларға қос сәлеміңді беріңдер. Ай, ай, ай. Нардың жол көтерген нағашыларға бір қошеметтеп қойыңыздар, ардақты ағайын. Ертең Әлібек бауырымыздың үлкен тойында бір жылға келетін осы нағашылар ғой, шіркін. Нағашылар, жасай беріңіздер, қанекей. Нағашылардың шашуын қабыл алыңыздар, той жүріс болсын. О, ағайын! Ай, жастардың сөнбесінші оты дайым, халықты бір қызыққа батырайын. Осындай қуаныштың себепкері Байдарбек көкемізді шақырайын. Байдарбек көкеме бір қошеметтеп қойыңыздаршы, қанекей. Көке, келіңіз қасыма. Мына келінді болғаныңызды көрсін халық. Сіздің жылы жүзіңізді көрсін. Мына Байдарбек көкеме қарасам, шіркін, жігіттің сұлтаны ғой, қараңыздаршы. Мына Жағалбайлының еліне келгенде мен Байдарбек көкемді бір әнге қоспасам жарамас, ағайын. Әрине, сіздерден шапалақ болып жатса егер. Көке, келсеңізші, қаяққа шығып кеттіңіз? Өзі үйленген жігіттей болып жүр ғой көкеміз бүгін. Ау! Келбетінде керемет күз аунайды. Қалайша ақы биік жүз алмайды. Байдарбек көкемізге қараңыздаршы, одан ешкім үмітін үзе алмайды. Өзі сондай сымбатты красавчик. Қос көзінде керемет күз аунайды. Ағамның красавчик түрін көрсе, қыз емес, қысыр сиыр бұзаулайды. Ой. Ала бер, ала бер. Одан да әрі мен жырлайын, көкеме бір қошеметтеп қойыңыздар, ағайын. Айналайын келінжан, өз атаңды атайын, жақсылармен күледі, жақсылармен жүреді, қадірін халқым біледі. Келін келіп жатқан соң жарқырап тұр ғой іреңі. Байдарбектей атаңыз Әлібектей ұлды өсірген, қателігін де кешірген, жүйріктердің бірі еді, желден озып есілген. Айналайын аташым, жарқырай берсін жүзігің, өзіңіз деп білемін атаның мықты үзігін. Көре беріңіз, иншалла, немерелердің қызығын. Ай, айналайын келінжан, сөзіме менің ере бер, Байдарбектей атаңа қос сәлеміңді бере бер. Ай, 5000 теңге тастаған атаңыз сіздің жақсы адам. Алдыңда көсілдім ғой құлагердей, алдыңда сыналдым ғой сынақердей. Көкемде көрімдігін салып жатыр, кәдімгі тектілерге мұрагердей. Мені де көрімдіксіз қалдырмады, ағайын, шапалаңды ұра көргей. Айналайын келінжан, атаңды енді мақтайсың, атаңды енді жақтайсың, күліп көктем келгенде ыстық шаймен баптайсың. Айналайын келінжан, Шымкентті мың айналсаң, бұндай ата таппайсың. Ай, ау, ақынның шырқайтұғын жыры дайын, ақынның жырлайтұғын үні дайын. Көкемнен көрімдікті сындырдым ғой, енді мен жеңешеме бұрылайын. Сәуле анамыз қайда екен? Сәуле анамызға бір қошеметтеп қойыңыздар, ардақты ағайын. Зәуре анамызға бір қошемет болсын. Келіңіз, Шапатай, қасыма келіңіз. Сізді мына көкемнен қалдырмайын, әнге қосайын. Мына айналайын апа, мына келініңіз құтты болсын. Мына қолыңыздың ұзарғаны құтты болсын. Мына ең бастысы оқтаудан құтылғаныңыз құтты болсын. Ал апамызды әнге қосайын, сіздерден қошемет болсын, ағайын. Бұл кіші жүздер сразу сақ қояды ғой, білеміз ғой. Айтпай жатсақ қояды. Ау! секілді. Зәуредей анамыздан айналайын, тамақ дәмін келтірген тұз секілді. Бәкеңнің, Байекеңнің келіншегі деп кім айтады, әлі де беті жылтыр мұз секілді. Әлібектің мамасы деп кім айтады, 30-ында отырған қыз секілді. Ай, ей, айналайын келінжан, осы жерде шапалақ кетеді, ағайын. Айналайын келінжан, өз енеңді атайын, енем жаман демеңіз, енеңізді елеңіз, енеңізді сыйласаң, өрге жүзер кемеңіз. Ене деген асыл жан, ақыл айтар төреңіз, сол деп білгін анаңды, түсінеді шамаңды, көтерер сенің бағаңды, осы апаңа бере сал бірінші тапқан балаңды. Ой, Зәуре дейін апаң бар, Зәуре дейін енең бар, қуантатұғын адамды. Ай, ай, ай. Айналайын келінжан, сөзіме менің ере бер, Зәуре дейін енеңе үш сәлеміңді бере бер. Ай, ай, ай. Қошемет аямаңыздар, ағайын. О, ағайын! Ай, бәріңнің аман болсын доптай басың, ешқашан көрінбесін оттай қасың. Ағайын, шапалағыңды тоқтатпасай, оны да айтып кетер сәт таймасын. Керісінше, жастар үшін шапалақ ұр, шапалақ ұрғандардан бақ таймасын. Керісінше, шапалақ ұрмайтындар бір жыл бойы бір тиын таппай қалсын. Шапалақ ұрмай жатқан ағаларым алған күйті болса жаппай қалсын. Шапалақ ұрмай жатқан жеңгелерім күйеуін 3 күн бойы таппай қалсын. Ай, ай.